Армысыздар, сіздер мен Жанар Нендігерей, ал жаңалықтар топтамасына сурда аударма жасайтын әріптесім Шырын Қожбанова. Қызыл судан төнген қауіп сейіліп келеді. Әсіресе ағыннан қатты зардап шеккен Қарағанды өңіріндегі өзендер деңгейі едәуір төмендеген. Қазір табиғи апаттан келген шығын көлемі есептеліп жатыр. Бүгінге дейін облыста 13279 адам қауіпсіз жерге көшірілген болатын. Оның 11940-ы үйлеріне қайта оралды. Ал баспанасы тұруға жарамсыз отбасыларға уақытша жатын орындар берілді. Арнайы комиссияның шешімінен кейін олар жаңа үй алады. Су шайып кеткен көпірлер жөнделіп, аудан және қалааралық жолдарда қатынас қалпына келе бастады. Ал көлігі суға кеткендердің жүріп тұруына жергілікті әкімдік уақытша автобустар бөлген. Су сору, провизия, гуманитарлық көмек жеткізу, аумақтарға құм құю, құм үйу, патрульдеу коммуникацияларды қалпына келтіру, зардап шеккен халыққа медициналық және психологиялық көмек көрсету жұмыстары тоқтатылған жоқ. Жергілікті жерлерді қайта өңдеу жұмыстары басталды. Сонымен қатар төтенше жағдайлар комитетіндегі брифингте ағын судан зардап шеккен Ақмола, Павлодар, Шығыс және Солтүстік Қазақстан облыстарындағы жағдайда сөз болды. Бірлескен күштің арқасында қазір бұл аймақтарда 22 мың метрден астам бөгет тұрғызылып, 363 мың текше метр су сорылған. 6444 арнайы маман мен 1707 техника құтқару жұмыстарын әлі жалғастырып жатыр. Жақан жаңалықтармен жалғастырайық. Жерорта теңізіндегі апатқа ұшыраған кеменің капитаны мен оның көмекшісі тұтқындалды. Оларға заңсыз адам тасымалдады деген айып тағылып отыр. Сонымен қатар Эфиопия мен Эритриядан Ливия мен Италия жолдары арқылы адам тасымалдады деген күдікпен 24 адам ұсталды. Қазір тергеу жүріп жатыр. Естеріңізге сала кетейік, таяуда жерорта теңізінде алып кеме су астына кетті. Ресми мәліметтерге сүйенсек, қайғылы оқиғадан Солтүстік Африкадан шыққан 800 босқын қаза тапты. Енді Еуропа өкілдері мигранттарды заңсыз тасымалдауға қарсы күрестік шетпек. Франция үкіметі көлік шығаратын әйгілі Рено компаниясына 1,123 миллиард евро жұмсамақ. Ақпарат құралдарының хабарлауынша, осылайша жергілікті билік авто өндіру компаниясында өз үлесін 20%-ға дейін арттыруды көздеп отыр. Ал компания басшылары болса, бұл өзгерістерге аса қуанбаған сыңайлы. Олардың айтуынша, енді компанияға қатысты кез келген мәселені өз еріктерімен шеше алмайды. Бұл Рено серіктесі Nissan компаниясына да жағымсыз жаңалық болды. Екі тарап 16 жылдан бері бірлесе қызмет атқарады. Қазірде Рено компанияның 43,4% акциясына ие болса, Реноның 15% акциясы Nissan компаниясының игілігінде. Соңғы 10 жылда әлемдік нарықтағы темірдің бағасы құлдырау шегіне жетті. Салдарынан бірнеше темір кеніштері шығынға батпанда батып, лашсыздан өндіріс ошағын жабуға тура келді. Бұл жағдай біраз елде экономикалық жағдайдың әлсіреуіне де әсер етіп отыр. Австралиялық қазынашы Джон Хоккидің айтуынша, тау-кен өнімінің құны құлдырап, салдарынан саладағы тұрақты табыс 25%-ға қысқарды. Сонымен қатар әлемдегі ең ірі австралиялық тау-кен компаниясы мен оның бәсекелестері әлемдік нарықта мұнай мен өзге де шикізаттың күрт арзандауынан шығынға батып, шырылдап отыр. 2014 жылдың шілдесінен бастап, желтоқсан айына дейін австралиялық BHP Billiton компаниясының табысы 31%-ға қысқарды. Темір кені саудасының түсімі 35%-ға кеміді. Ал қазбаның бұл түрі өндірістің негізгі табыс көзі болып саналады. Компания алдағы 3 жылда капитал салымын қысқартуды діттеп отыр. Бұған ұсыныстың сұраныстан артып кетуі түрткі болды. Өткен жылдың өзінде болат өндіруге жұмсалған шикізаттың бағасы 40%-ға арзандады. Егер бұл баға өзгеріссіз қалса, 2 жылда өндірістің күйреуіне әкеп соғуы әбден мүмкін. Ал мамандар қазірдің өзінде де талай кеніштің тақырға отырғанын айтады. Кейбір кен өндірісі әлі де болса, әлем нарығында өз орнын сақтап қалуға тырысқанмен қарызға белшеден батқан соң банкротқа ұшырап отыр. Кен өндірісінде миллиондаған адам еңбек етеді. Ірі кәсіпорындардың көбі дамыған елдердің еншісінде. Мысалы, тау-кен өндірісі Бразилия, Алжир мен Моңғолия елдерінің ұлттық табысына айтарлықтай әсер етеді. Қазір үкімет бұл мәселені шешудің оңтайлы жолдарын қарастырып жатыр. Бүгінгі нарық өндіріс үшін тиімсіз болғанымен кеніштер жұмысын тоқтатар емес. Тау-кен бағасының құлдырауы онсыз да қуаңшылық пен инфляцияға тап болған Бразилияға өте ауыр тиді. Билік өкілдерінің айтуынша, егер баға төмен қалпында қалатын болса, бұл ел көп ұзамай-ақ рецессияға ұшырауы мүмкін. Арайлым Жақсылыққызы, Диана Алишева.
Қазақстан дамудың ұзақ мерзімді жобасын айқындаған Орта Азиядағы сенімді стратегиялық серіктес. Австрия елімен де тұрақты достық қарым-қатынас орнатқан. Сондықтан мұнда Қазақстанда өткелі жатқан саяси додаға қызығушылық жоғары. Ресми тіркелген Австрия байқаушылары 26 сәуір күні сайлаудың сәтті өтетініне бек сенімді. Қазақстан президентін сайлауға қатысу мен үшін үлкен міндет. Әрине, азғана толқу бар. Мен сайлау күні процестің қалай өтіп жатқанын байқайым. Оның демократиялық түрде өтетініне еш шүбәм жоқ. Мен Қазақстанға байқаушы ретінде бірінші рет барам. Бұған дейін жұмыс сапарымен бірнеше рет болғанмын. Тағы да әдемі елді көруге мүмкіндік туғанына өте қуаныштымын. Енді қазақстандық магистранттарда болашақ халықаралық стипендиясына үміткер бола алады. Бұл туралы орталық коммуникациялар қызметінің брифингінде халықаралық бағдарламалар орталығы акционерлік қоғамының президенті Ғани Нығмет мәлім етті. Тағы бір жаңалық тілдік даярлықтың жаңа моделі іске қосылады. Енді тілдік курстың алғашқы 6 айы еліміздегі екі оқу ордасында, яғни Назарбаев университеті мен Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің базасында өтеді. Қалған 6 айын стипендиаттар шетелде оқиды. Айта кетейік, 13 сәуірден бастап 1 қазанға дейін болашақ халықаралық стипендиясын тағайындауға құжаттар қабылданып, конкурстық іріктеулер жүргізіледі. Биыл 343 мамандық бойынша шетелдегі таңдаулы 229 жоғарғы оқу орнына 600-ге жуық стипендия бөлінген. Журналистер, сіздер 2012 жылдан бастап олар үш тарапты келісімге қол қойып жатыр. Ол дегеніміз, келгеннен кейін оның жұмыс беруші белгілі, сол жұмыс берушіге барып қайтып келу қажет. Және жұмыс беруші өзіне міндет алады, сол жұмыс орнын сақтап қаламын деген. Сол себептен жұмыс мәселесі де шешіліп, олар келгеннен кейін өз жұмыс берушілеріне, аймақтарына, Астана болсын, Алматы болсын, сол жұмыс орындарына барады. Жеке бизнесін бастаймын дегендерге қолдау көп. Елімізде қолға алынған жаңа әлеуметтік жоба нәтижесінде әсіресе жастарға өз ісін ашуға жағдай жасалды. Үш ай ішінде 300-ге жуық адам іскерліктің қыр-сырын даярлық курсында үйреніп, арнайы сертификаттарға ие болды. Жастарға тәлім берген бизнесте айтулы жетістікке қол жеткізген тұлғалар. Олар жас іскерлерге келіссөз жүргізудің әдістерін көрсетті. Пилоттық жобаның басты мақсаты нарықта бәсекеге төтеп беретін кәсіпкерлер дайындау. Бұл курстардың құны 5000-нан 30000 теңгеге дейін. Жоба үш кезеңнен тұрады. Бағдарламаның басталғанына азғана уақыт өтсе де нәтижесі жоқ емес. Ұлттық кәсіпкерлер палатасының қолдауымен және оның атынан жүзеге асырылып отырған әлеуметтік жоба. Қазіргі кезде біз 300-ге жуық оқушыны бірінші сатыдан өткізіп отырмыз. Бүгін өзіңіз көрдіңіздер, сертификаттар бердік бірінші, екінші, үшінші сатының оқушыларына, студенттеріне. Айта кететін болсақ, қазіргі кезде бірінші толқында айтылатын болсақ, бірінші толқынның арасынан 20 бала, 20-ға жуық бала өзінің жеке шаруасын бастап отыр. Тағы да 30-ға жуығы өзінің осы оқу барысында өзінің жұмысқа тұрды. Жалпы мұндай курстар жалғыз Астана емес, өңірлерде ашылса деген тілегім бар. Өйткені өңірде де қаншама жастар бар, бизнес ашқысы келетін, бірақ қайда барып, кімнен тәлім алатын, кімнен білім алатын білмей жүрген жастар бар. Өз басыма келетін болсақ, осыдан үш ай бұрын ғана үйде естеріміз білмей, кімнен барып сұрауын білмей отырғанбыз. Қазір қаншама таныстарым бар, қаншама тренерлер, қаншама жақсы әңгімелер айтты, жақсы білім берді бізге. Оралда бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы аясында 2000-нан астам жаңа жұмыс орны ашылды. Тек жыл басынан бері 10 кәсіпкер жеңілдетілген несие алып, өз бизнесінің өрісін кеңейтіп береді. Былтыр ғана жұмысын бастаған даму өндіріс бағдарламасында өңірдегі шағын және орта бизнес саласының дамуына тың серпін берді. Оралдағы шағын бизнестің шама шарқы жайында тілшіміз Талғат Серікқалиұлы баяндайды. Қарағай, емен және бүк ағашынан жасалатын жиһаздың қашанда бәсі биік, сәйкесінше сапасы да көңілден шығары анық. Мұндағы есік пен терезе және жиһаз атаулыға сұраныс жоғары. 50 шақтадан жұмыс істейтін кәсіпорын негізінен жекелеген тапсырыстарды орындайды. Ұсталықты меңгерген мамандар Еуропадағы жиһаз көрмелеріне қатысып, әркез шеберліктерін шыңдап отырады. Изначально занимались. Бастапқыда тек кесілген ағаштарды сатумен айналыстық, оны Ресейден әкелетін біз. Станоктар алғаннан кейін ағашты қайта өңдеуге кірістік. Әуелі ағаш есіктер жасадық. Қазір біз заманауи қондырғылардың көмегімен жұмыс істейміз. Бизнестің жол картасы бағдарламасының арқасында несие алып, осы ғимаратты тұрғыздық.
Ал мынау қағаз қалдығын қайта өңдеуді қолға алған әзірге қаладағы бірден бір кәсіпорын. Дайын өнімнің сапасы өзгелдерден келетін бұйымдардан бірде кем емес. Соған қарамастан бағасы бірнеше есеге арзан. Егер шикізат жеткілікті болса, қағаздан жасалатын өзге де бұйымдарды шығаруға шамамыз келеді дейді кәсіпкер. Закупаем макулатуру. Қағаз қалдықтарын сатып аламыз. Мысалы, ақшыл қағаздың әр келісін 10 теңгеден аламыз. Газет журналдарды 6 теңгеден алуға болады, өйткені оның сапасы өзгеше болып келеді. Кейін оны өз күшімізбен құрастырған диірменде қайта өндіреміз. Сапалы ауызсу өндіретін зауыттың да іске қосылар күні алыс емес. Кәсіпорындағы заманауи қондырғылардың бәрі де толықтай сынақтан өтті. Жерасты тұщы су көзіне жақын маңда орналасқан кешенде сағатына 10 текше метр су тазартылады. Дайын өнім бірден поликарбонаттан жасалған ыдысқа құйылатындықтан адам ағзасына қажетті пайдалы заттарды сол қалпында сақтауға мүмкіндік бар. Даму өндіріс бағдарламасы шеңберінде жылына 6% көлеммен берілетін несиеге былтыр 22 оралдық кәсіпорын қол жеткізді. Сөйтіп шағын және орта бизнестің екінші тынысын ашу бағытында нақты қадам жасалды дейтін мамандар. Если же мы будем в целом по... Егер соңғы 5 жылда, яғни 2010 жылдан бергі жобаларды алар болсақ, біздің қала бойынша 263 жобаға 39,5 миллиард теңге көлемінде несие алынған. Негізі ешқандай екінші деңгейлі банк немесе қаржы ұйымы мұндай тиімді шарттарды ұсына бермейтіні рас. Міне бұл ретте мемлекет кәсіпкерлердің өзісін дамытуына керемет мүмкіндік жасап отыр деп сеніммен айтуға болады. Көңіл аударатын тұс, берілген несиенің қайтарылуында да іркіліс жоқ. Осыған орай биыл бизнесті қолдауға бағытталған қаржының көлемі ұлғая түспек. Талғат Серікқалиұлы, Руслан Ғазизов, Қанат Махмутов, Оралдан. Ұлы жеңістің 70 жылдық мерекесіне қызылордалықтар қызу дайындалып жатыр. Көкірегі қазына қарияларын сыр елі ерекше ұлықтап, олардың суреттері басылған билбордтарды облыс орталығындағы ең үлкен даңғылдың бойына іліп қойды. Өскелең жас үшін өнеге болар бастамаға ұйытқы болған жергілікті әкімдік. Сонымен қатар 9 мамыр қарсаңында қызылордалық қарт жауынгерлер туралы кітап жарыққа шығады. Онда түрлі естеліктер, мақалалар мен очерктер жинақталып басылады. Сондай-ақ майдангерлерге жыл сайын берілетін бір реттік жәрдемақының да көлемі артты. Бұл мақсатқа республикалық, облыстық және қалалық бюджеттен барлығы 200 миллион теңгеден астам қаржы бөлінді. Облыс бойынша көзі тірі 100-ден астам Ұлы Отан соғысының ардагерлеріне 330 мың теңгеден берілмек. Ал тылда тер төккендерге 124 мың теңгеден және оларға теңестірілген ардагерлерге 84 мың теңгеден үлестіріледі. Республикалық бюджеттен әрбір соғыс ардагеріне 100 мың теңгеден, облыстық бюджеттен 120 мың теңгеден, жергілікті бюджеттен 79 мың теңгеден қаражат бөлініп, бүгінгі күні 9 сәуірден бастап біз олардың есепшоттарына аударып жатырмыз қаражатты. Төлі сәуір айында ол толығымен алып болады соғыс ардагерлері, тыл ардагерлері. Шығыс Қазақстан облысындағы Ұлы Отан соғысының ардагерлеріне 500 мың теңгеден беріледі. Жәрдемақының 300 мың теңгесі облыс қазынасынан қарастырылса, қалғаны республика, аудан және қала бюджетінен бөлінеді. Облыстағы ардагерлермен соғыста қаза тапқандарға арналған 102 мемориалдық кешен де қайта жаңғыртылды. Өңірдегі 3 ауыл, 160 көше мен 20-ға жуық мектепке сұрапыл соғыс жылдары ерлік көрсетіп, кеңес одағы батыр атағына ие болған жауынгерлер есімі берілді. Ал 1 наурызда басталған жеңіс дейін 70 күні акциясы аясында өңірде 700-ге жуық шара өтті. 9 мамыр күні басқаладағы жеңіс шеруіне аймақтан 17 ардагер қатыспақ. Бүгінде облыста 594 соғыс ардагер тұрады. Баспанасыз жүрген ардагерлер бүгінгі таңда жоқ. Барларын анықтап оларды біздің қарттар үйлеріне орналастырып жатырмыз, егер олардың туысқандары жоқ болатын болса. Ал қазіргі таңда баспананы жаңартуға және кеңейтуге тапсырыс берген ардагерлердің барлығына толықтай үй берілген. Ал Ақтөбеде этномәдени орталықтары қосымша қаржылық қолдауға ие болды. Бұл грант жексенбілік мектептерді жаңғыртуға, мемлекеттік тілді үйренуге жұмсалмақ. Қазір өңірде 90-нан астам ұлт пен ұлыс өкілдері тұрады. Ал Достық үйінде 19 ұлттық мәдени орталық жұмыс жасайды. Таяуда облыс әкімі Архимед Мұхамбетов белсенді орталық жетекшілерін алғыс хатпен марапаттады. Еңбегі еленген этнобірлестік өкілдері елімізде кез келген ұлт өкіліне ана тілін, салт-дәстүрін, мәдениеті мен дінін ұстануға барлық мүмкіндік қарастырылған алға тартты. Еліміздегі тұрақтылық пен тыныштықты нығайтуға барынша
үлес қосатындарын жеткізді. Әзірге айтарымыз осы, келесі сағатта жүздескенше.